2015 жылға қарай елімізде тау-кен металлургия өнімдерінің экспорты 2 есеге артпақша. Бүгін Астанада өтіп жатқан тау-кен металлургтерінің 3-ші халықаралық конгресі кезінде үкімет басшысының бірінші орынбасары Серік Ахметов осыны жеткізді. Өйткені мұнай-газ саласы секілді экономиканың жедел дамуына тау-кен металлургиясында тигізер пайдасы орасан. Қазір елімізде аталған саланың жалпы ішкі өнім бойынша үлес салмағы 19%-ды құрап, экспорт көлемінің 20%-ын қамтып отыр. Алмат Әбдірман тарқатады. Күні кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен елімізде жалпыұлттық телекөпір өтті. Бұған дейін индустриалды бағдарлама шеңберінде 443 өндіріс орны іске қосылды. Соңғы 6 айдың ішінде 54 жоба соның серпін алды. Ал тікелей телекөпір кезінде 6 нысан ашылды. Ірі 4 құрылыс іргесін қалады. Сондай ырысты кешендердің бірі Тау-кен алтын афинажды зауыты. Я не скрою, что очень рад, что мы начинаем. Аса маңызды зауыттың құрылысын бастап жатқанымызға мен ризамын. Қазақ жерінде алтын мен кен орындарының қоры мол. Бұл афинажды зауыттың құрылысы келесі жылы аяқталады. Еліміздегі барлық өндірілетін алтын мен күміс кен осы кәсіпорын арқылы өтуі керек. Бастысы алынған жаңа технологиялардың көмегімен жоғары сапалы таза алтынды өндіруіміз тиіс. Сондықтан зауыттың уақытында бой көтеруін құрылысшыларға тапсырамын. Алтын шыққан жерді белден қаз демекші, осылайша зауыттың іргесін көтеруге құрылысшылар іркілместен кірісті. Алла қаласа, келесі жыл қараша айында тазалықтан өткен алғашқы алтын құймасы қалыпталады. Ұлттық банк бірінші боп саф металды сатып алмақшы. Салынып жатқан зауыттың қуаттылығы 25 тонна тазаланған алтын, 50 тонна тазаланған күміс. Негізінен жоба бойынша оның қуаттылығын әрі қаратай ұлғайтып 50 тонна 70 тонна алтын шығаруға дейін көзделіп отыр. Телекөпір барысында елбасы үкіметке дағдарыспен күрес іс-шаралар бойынша бағдарлама әзірлеу тапсырған болатын. Себебі елді дағдарыс сілкіп, экономиканы іркіп тастамас үшін тас түйін дайындық қажет. Соған сілтеме жасаған премьер-министрдің бірінші орынбасары Серік Ахметов шартарапты жайлаған дағдарыс толқыны тек қаржы саласын ғана емес, тау-кен өндірісін де шарпымай өтпейді деп отандық тауар өндірушілердің шаруаларын тіктеуге шақырды. Кәсіпорындардың дағдарысқа бағытталған бағдарламалары бар деп ойлаймын. Олар өнімді өткізудің жаңа тетіктерін тауып қарастырып жатыр. Егер сол жұмыстары жүйелі жүргізілсе, өндіріс орындары дағдарыста тірлікті тұралатпай тінін тарқатуға болады. Конгресте көрші ел кәсіпорындарының көшбасшылары кедендік одақ мәселесіне көп мән берді. Олар Қазақстан, Ресей, Беларусь елдері еңсеретін шаруа шашетектен дейді. Десек те үштіктің үлкен іске ден қойғандар қуаттарлық. Кедендік одақтың шарттарына сәйкес қазір Ресей мен Қазақстан елдері арасында ешқандай кедергі жоқ. Бұған дейін болған барлық бас ауыртар мәселелердің түйіні тарқатылды. Одақ болмай тұрғанда Ресей мен Қазақстан үшін тау-кен, басқа да сұраптағы өнімдерді тасымалдауда қиындықтар көбеді. Сондықтан бұл одақ мемлекеттердің жалпы ішкі тұтыну нарығын одан әрі қарай реттеуге септігін тигізеді. Сонымен тауға барып кең көзін табатын металлургтердің бас қосуы ертең кешке түйінделеді. Ал аяқталған соң қонақтар 6-шы шілдеде Астана күніне қатыспақ. Сөйтіп 23 елден келген 1200 делегат еңселі елорданы аралап серуендейді, қызықтап қарайды. Алмат Абдраман, Айдын Нұрғалиев, Ұлттық арна.